мына біздегі мүфтияттағы имамдар негізі мына тәңір сенімі ол түркілердің сенімі болғаны жайында жасырмай негізі айтып жүр. Алғыс соларға да. Оны ол жайында өтірік айтып жатқан жоқ негізі. Бірақ бер жағындағы адамдар ойбай тәңір деген ол жаңағы қалмақтардың мына тәңірге сенетін адамдарды қалмақтар деп кемсіту, бөлу жайында әңгімелер болып жатады. Енді әркім неге сенсе де өзі біледі ғой. Енді мысалы мұсылманда әркім айтады ғой жаңағы сенің құдайың өзіңе, менің құдайым өзіме. Демек бұл жерде Құран түсініксіз негізі. Онда басқа да құдайлар бар дегендей әңгіме ма? Жалпы түркілерде бір құдай болған, сол бір тәңір деп сенген. Түркілердің сенімі ол барлық халықта бар. Мысалы мына оғыз халықтарының ішінде мына Әзербайжан, Түркмен, Түркияға дейін кеткен ғой енді түркілердің бір бөлігі. Соларға дейін әлі тәңір деп айтады ғой олар. Алланы да қосып айтады, енді мұсылман болғаннан кейін Алланы да қосып айтады, тәңір деп те айтады. Қазақтарда да сондай. Ол тәңірге сенеді екен деп оны бөліп не үшін сен менің сенген сеніміме сенбеді екен деп оны сен не үшін кемсітуің керек? Бәрібір ол бір құдайға сеніп тұр ғой, сол сен сенген құдайға ол да сеніп тұр. Бірақ басқаша, ол тәңір деп айтады. Басқаша, бірақ ритуалдары бөлек болуы мүмкін. Бәрібір құдайға бәрібір емес па ол? Әлде құдай маған осындай қылып қызмет етпесеңдер мен қабылдамаймын деген ба? Енді деген жерлері Құранда жазылған, бірақ ол Құранды енді мен өзім адам жазды деп есептеймін ғой. Ол сол араб халифатының негізгі тірегі болғаннан кейін адамдарды бір жерге ұйыстыру үшін солай жасаған. Мысалы мешіттерге адамдардың барып намаз оқуы, одан 30 есе сауап аласың деп айтуы. Бәрі де мысалы сол өздерінің қауымының көбеюіне байланысты сол кездердегі іске асқан нәрселер. Қазір керегі жоқ па мысалы? Мысалы азан шақырудың қазір не керегі бар мысалы? Айғайлап бір таң атпай жұрттың мазасын алады мысалы. Не керек ол? Адамдардың бәрінде сағат бар ғой, біледі ғой. Баратын адам барады, бармайтын адам бармайды. Не үшін сен шақырасың? Ол кездерде солай болды. Енді сол баяғы 7-ші ғасырдағы нәрсемен жүреді бұлар енді. Кезінде анау Мұстафа Кемал Ататүріктің кезінде де ойбай ана микрофонмен шақырсақ бола ма? Мешітке тоқ свет жақсақ бола ма деп кәдімгі соның бәтуаларын сұрап кетіп тұрған ғой. Оның несі керек? Сұрап жағып қоя берді ол. Бар затты жаға беріп ода тұрған не бар? Сол кәпірлердің тірлігін қолданбаймыз деген сондай ғой. Ислам ғылымға қарсы емес дейді. Ол нәтижеге қарау керек қой. Жаңағы Қытайдан болса да ғылым ал деп айтқан дейді. Өтірік бәрі. Айта қойсын, бірақ іс-әрекетке қарау керек қой. Мысалы ғылым зерттеген нәрселерді көбіне жоққа шығарып жатады. Тіпті ғылымға ілесіп Құранда осындай екен деп оны кешегі ойлап тапты. Бұрыннан жазып қойыпты деп Құранды ғылымға ілестіріп жатады бұлар. Түсініксіз бұлардың. Әйтеуір бір қалып қоймау керек енді 7-ші ғасырда қалып қоймау керек қой сол үшін. Әйтеуір ғылымға ілестіреді. Өйткені ғылым жеңіп кетті ғой енді кейбір нәрселерде. Сондықтан енді анадан қалып қоймау үшін бұны Алла тағала баяғыда айтып кеткен деп бір нәрселерге өзгерді. Анау тауықтың дей ма жаңағы Африкада жүретіннің аты не? Түйе құсы екен ғой. Түйе құстың жұмыртқасындай болған деп айтты деп шалдың қуатыны бар ғой. Аты кім еді анау? Пәкістандық па біреу соны тыңдайды екен көп. Өстіп солардың бәрін мәз болып тыңдап отырған адамдар енді оларда қайдан ғылыми сана болсын. Жалпы алға қарай ұмтылу оларда жоқ емес. Ол белгілі нәрсе. Сол баяғы 7-ші ғасырдағы нәрселерді қазіргі заманға үйлестірумен айналысады ғой. Сондай нәрселермен айналысады ғой. Сол тәңірге сенетін болса, сене берсін, ода тұрған не бар мысалы? Бәрібір сол бір құдайға сеніп тұрған жоқ па енді? Ол да құдайға сенеді, сен де сенесің.
Ода тұрған ештеңе жоқ. Менің ритуалдарым арқылы орындамадың деп, әлде менің құдайыма сенбедің дегендей нәрсе болып тұр ол жерде. Сенің құдайың білік, менің құдайым білік дегендей. Бәріңіз бір құдайға сеніп тұрған болсаңдар, онда таласпаңдар онда. Таласатын несі бар? Екеуің де бір құдайға сеніп тұрсың. Себебі құдай біреу емес па? Ол құдайды бірлікке келтірген, бір құдай деп сенген олар. Кезінде түркілер, ғұндар мысалы, сақтар да сол бір құдай деп тәңірге сенген. Ол ежелден бар нәрсе. Ол арабтарда ол кешенде 7 ғасырда келген болса, ол түркі халықтарында ол ежелден бар. Сосын ана қалмақтарда аспанды тәңір деп айтады екен дейді. Айтса не болыпты? Мысалы, орыстарда түркі халықтарының кейбір сөздерін қолданып, оларда бір қандай да бір басқа мағына беретін сөздерге ұласып жатады. Сол сияқты бола береді ол. Олар да тәңірге сенген, мысалы, қалмақтарда. Мысалы, моңғолдарда тунгус, манжур бәрі де тәңірге сенген. Енді түркі халықтарынан бөлек те айтып тұрмын бұл жерде. Енді жаңағы қалмақтардың тәңір, аспанда тәңір деп айту, енді кезінде мына аспанға қарап тәубе еткеннен кейін соны аспанды олар тәңір деп үйреніп кеткен болса, ода тұрған ештеңе де жоқ. Аспан сөзі мысалы бізден қайдан келді? Бізде мысалы кезінде солай айтқан шығармыз. Бізде енді араб сөздері көп еніп кетті ғой, бәріңіз де айтып отырсыңдар, араб сөзі 70% еніп кетті деп. 70% болмаса да әйтеуір 2-3 мың сөз бар жалпы арабта. Сол сияқты біздің де тіліміз өзгеріске ұшырады, олардың да тілі өзгеріске ұшырап жатыр. Біреулері сол қалпында қалды. Қалмақтарда енді олар бөтен адамдар емес қой кезінде. Бәріміз жаңағы киіз тұғырлықты көшпелі халық болып, мәдениетіміз бір болған. Соғыссақ соғысқан шығармыз. Өзбектермен де соғыстық, Қоқан хандарымен біздің Кенесарыға қаншама азап берді мысалы. Неге олар бізге дұшпан емес? Неге тек қалмақ дұшпан бола береді мысалы? Исмаил Сефевилер, кешегі шайбанидтер, сол шайбанидтердің әскерлері қазіргі өзбектер, біздің кешегі тумаластарымыз, солармен шайқасты. Олар да ар жағы Әзербайжан түрікмен, оғыз түріктерімен бір-бірімен айналысып соғысып жүрген бұлар. Олар шейіттер болып, Бабырға шейіттікті мойындайсың деп, Шайбаниге шейіттікті мойындайсың деп соғыс ашқан. Мысалы, ноғай хандықтар, қазақ хандары құрылып жатқан кезде ноғайлармен соғысты. Неге ноғайлар бізге дұшпан емес? Біз сол бір қалмақты тауып алғанбыз, соны бір дұшпан қылып көрсету. Кезінде жоңғарды, яғни былай айтқанда жоңғар ғой, жойылып кеткен халықты бір кімнен қорқамыз деймін, сол жойылып кеткен халықты дұшпан қылып алғанбыз. Басқа дұшпан жоқ. Неге орыстарды айтпаймыз? Орыстармен қанша рет соғыстық мысалы. Неге айтпаймыз? Айта алмаймыз өйткені, қорқамыз. Жоңғардан қорықпаймыз өйткені олар жоқ қой. Ондай қорқақ болдық қой. Шындықты айту керек қой кәдімгі. Жалпы шынайы тарихты айту керек. Солай болды ма? Солай болды. Жасыратын ештеңе жоқ. Кезінде Ақсақ Темірмен Тоқтамыс соғысы екеуі де бір халық болды ғой енді. Мысалы, Ақсақ Темірмен Орыс хан соғысып жатыр. Осы мына Ақорда, қазіргі қазақ жері анық болды енді. Орыс ханның ұрпақтары ғой мына Жәнібек пен керейлер. Осылармен қанша рет Тоқтамыспен соғысты мысалы. Екеуі де бір халық емес. Неге дұшпан емес бір-біріне? Онда жау деп санайық. Кімді жау деп санайық бұл жерде? Алла жақсы аман болайық.